Саламатсыз. Эфирде мәжлис лайф. Бүгін бағдарлама ұжымы апта бойы парламентте қаралған заң жобалары мен депутаттар көтерген маңызды мәселелерге тоқталады. Студияда Жадыра Медетбек. Ұлттық құрылтайда айтылған мәселелер бойынша парламенттік тыңдау өтеді. Бұл туралы мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов мәлімдеді. Ол мемлекет басшысының көтерген әрбір мәселесін бағдарламалық құжат ретінде қабылдау керек деді. Палата төрағасы лудоманияға қарсы күрес, есірткі өндіру мен тарату, вандализм, археология, мемлекеттік рәміздер мен наградалар саласындағы заңнаманы жетілдіру керектігін ескертті. Бүгінгі депутаттық сауалдар мемлекет басшысының ұлттық құрылтайда сөйлеген сөзіне көрсетілген нағыз қуатты қолдау. Аталған мәселелер парламенттің ресми мінберінен көтеріліп, нақты іске асырылатын болады. Президент белгілеп берген бағыт-бағдар бәріңізге түсінікті деп мен ойлаймын. Сондықтан ұлттық құрылтайда көтерілген маңызды мәселелер жөнінде парламенттік тыңдалым өткізуіміз қажет. Қазақстанда букмекерлік кеңселерді бұқаралық ақпарат құралдары арқылы және билбордтарда жарнамалауға тыйым салынуы мүмкін. Мәжіліс депутаттарының бастамасымен тиісті заң жобасы әзірленді. Құжатта салық және несие бойынша берешегі барлардың құмар ойындарына қол жетімділігін шектеу, лицензиясы жоқ шетелдік букмекерлік кеңселердің интернет ресурстарын бұғаттау тетіктері де қарастырылған. Елде бәстігі ойындарына тәуелділер саны артып барады. Ресми статистикаға сүйенсек, қазір құмар ойын құрығына 300 мыңнан астам адам түскен. Біріншіден, букмекерлік кеңселер мен тотализаторлардың жарнамасын ғимараттарда, билбордтарда, бұқаралық ақпарат құралдарында, көліктерде орналастыруға және таратуға тыйым салу туралы норма қарастырылып отыр. Ал басқа жердегі жарнамасын шектеу ұсынылады. Екіншіден, борышкерлердің бірыңғай тізімде тұрған азаматтар үшін құмар ойындарға қатысуға тыйым салу ұсынылады. Үшіншіден, лицензиясы жоқ шетелдік букмекерлік кеңселердің тотализаторлардың интернет ресурстарына тыйым салып, оларды бұғаттау ұсынылады. Әлемде адам саудасы азаймай тұр. Жыл сайын миллиондаған жан ауыр қылмыстың құрбанына айналады. Оның 70% әйелдер. Қара сауда Қазақстанды да айналып өтпесі анық. Елімізде жылына адам саудасына қатысты 100-ге жуық қылмыс тіркеледі. Көбі қыз-келіншектердің жыныстық қызмет көрсетуін кәсіп қылған жеңгетайлар. Енді оларға қатысты жаза күшеймек. Депутаттар тиісті заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Жезөкшілік притондардың үстінен қарап отыратын полиция қызметкерлері деген позициямды әлде ұстанып отырмын. Мен сізден осыдан бір жыл бұрын нақты сұрақ қойдым. Қанша полиция қызметкерлері жауапқа тартылды? Өкінішке орай ондай фактор бар. Мен ойлаймын, олар сатқындар. Біз олармен көп сөйлеспейміз, оны анықтап, жаңа қылмыстық жауапкершілік оны дәлелденбей жатса, онда жұмыстан жаңағы айтамыз ғой, мына теріс сипатпен жұмыстан шығарылады. Сұрақсы сол қыз-келіншектерді жыныстық мақсатта ұстайтын притондарды жасырып келген полиция қызметкерлері де кездеседі. Былтыр осындай 5 лауазымды тұлға анықталған. Депутаттар жиында қыз алып қашу мәселесінде қозғады. Еліміз дамыған, жақсы өркениетті еліміз, батыс мемлекеттеріне теңесеміз дейміз. Бірақ мына Википедияға қараңызшы. Википедияда қызды ұрлау мәселесінде Қазақстан Эфиопиямен бірдей тұр. Эфиопия қайда, Қазақстан қайда? Соған байланысты менің сұрағым, біріншіден, қызды алып қашу мәселесі, енді адам ұрлығына да бір қатысы бар ғой. Қызды алып қашу мәселесінің статистикасы қандай? Егер шын мәнде ол жоққа жақын болатын болса, онда Википедияға ресми түрде жазып, Қазақстанды сол мемлекет қатарынан алып тастауды ұсыныс жасайсыздар ма? Қыз ұрлау бұл адам ұрлау ғой, сол статья. Басқа қыз ұрлау деген бізде статья жоқ, сол себепте ауыр қылмыс санатына жатады. Бұл жаңа енді Ефиопиямен салыстырған деген мәселені мен бірінші рет естіп отырмын. Бұны талқылап көрейік. Қазір статистика бойынша мен бүгін айтам, сондай көрінбес единичный факты. Енді жаңа туған тастанды нәрестелердің жоғалуына жол берілмейді. Оқиғаны жасырып, тиісті органдарға дер кезінде хабар бермеген тұлғаларды жаза күтеді. Адам саудасына қарсы іс-қимыл туралы заң жобасында балалар құқығы да назардан тыс қалмады. Жаңа құжаттың жай жапсарын депутат Марат Башимов баяндап берді. Марат Советұлы, сұхбат алаңымызға қош келдіңіз. Елімізде халықаралық келісімдердің барлық талаптарына сай келетін адам саудасына қарсы жеке дара заң болмағанын атап өттіңіз. Әзірленген құжаттың өзектілігі неде?
тіле шын айтып көту керек, мынау маңызды ғой. Адам сатып алуына қарсы заң деген, иә. Бірақ мен де 30 жылдың ішінде қабылдамаған, мен де түсініп айта алмаймын. Өйткені тәуелсіздік мемлекет ол ондай бізде проблема жоқ деп кішкене өзін айтқан ғой, иә. Бірақ халық көріп отырды. Шалғай ауданда, пәржізді де құлға кісілерді құлдықта болды ғой. Жұмыс деген, тамақ бермеген, ақша бермеген деген нәрсе. Бірақ қазіргі кезде мынау жаңа саясатпен, президент Тоқаевтың саясатымен, ол кісі Біріккен ұлттар ұйымында жұмыс істегеннен кейін сондай қарым-қатынасты Біріккен ұлттар ұйымында бәрінде өзінің шарттары бар ғой адам құқықтың. Осы шартта палермский принциптер деген бар. Палермо деген Италияда қол қойған шарттарға кім осындай адамдарды сатып алу мемлекеттер күресетін десе, сол принциптерді алыңдар. Айтады ғой, велосипед не изобретать, міне бәрі бар, соны заңға кіргізіңдер деген. Біздікілер кіргізген жоқ, заң болған жоқ. Жеке нормалар қылмыстық кодексте, әкімшілік кодексте болған, бірақ оның өзінде де мысалы 128 бапта мысалы адам сатып алуға нормалар ғой қылмыстық кодексте. Нелерін жазбаған. Қалай олар соларды жауапқа тартады екен, қалай олар мына кісілерді құлдыққа жіберген, адам сатып алуға жіберген нелер жазылмаған. Методтары қалай нететіндері, иә. Сонымен полиция оған ешқандай қылмыс қозғамайды да жүреді. Ондай заңды қолдана алмаймыз деп қарасаңыз, статистиканың өзінде әртүрлі нормаларында 2023 жылы 150 кісі. Оның арасында 150 кісіні тартқан жауапкершілікке оның өзінде ол жай тартқан. Артыма қайсы сотқа жеткенін оны біз статистиканы әлі білмей отырмыз. Қаран шыққанда үлкен проблема. Сол үшін осы заңға президент Тоқаев ұлттық кеңеске кіргізіп, айтып, осындай заң қабылдау керек дегеннен кейін осы заңды қазір мәжіліс конституциялық реформадан кейін қабылдап жатқан өте маңызды, қоғамға маңызды. Заң жобасында осы адам саудасына қарсы анағұрлым осал топ кәмелетке толмаған балаларға қатысты жеке дара тарау енгізілген екен. Оның мәні неде? Ол да енді кәмелетке толмаған балалар енді ең құқықтарын қорғайтын нелер ғой. Сол үшін заң ішінде тура нақты түрде жазылған принциптарды жазып жібердік. Тура қандай недермен, мысалы зорлық зомбылық бар ма, мәжбүрлей ме, өтірік алдай ма, қандай методпен неткеннен кейін полицияға қазір жеңіл іс қозғауға болады. Мысалы кәмелетке толмаған балаларға шарт ешкімді жазбайды екен. Жұмысқа келді, ол енді 14 жастан құқығы бар ғой жұмыс деген. Кейде де біз адам құқығы жөніндегі нелерде одан да не бар, шартты қойыңдар, қоймайды. Қазір біз оны жауапкершілікке тартып отырмыз. Бәрдерін кім сондай олардың құқықтарын бұзып отыр. Содан кейін мен ойлаймын, жеке басым мына интернет салаға көңілді өте бөлу керек. Қазіргі кезде интернетті бізде конституция норма бар, балалардың құқықтарын да шектеу керек. Көрмесін, көп көп нәрсені интернеттен алады. Сонда психика да өзгереді. Сол үшін мынау халықаралық шартта ондай да бар. Анау интернет қиындық кетіп, иә, айтады ғой неге сондай мынандай адам сатып алуға ділініп кететін екен. Өкінішке қарай перзентханаларда, балалар үйлерінде балаларды, тастанды балаларды сату оқиғалары анықталып жатады. Осыған бір қандай тосқауыл күшейе ме? Міне өте маңызды. Міне бізде сондай Қазақстанда да басқа мемлекеттерде үлкен проблема бар ғой. Енді әйел адамдар көп тұрып бала таба алмайды. Соны кетіп іздейді де, ана жақ қайда болады? Сондай неде мекемелерге барады да көп үлкен ақша береді. 50 мың доллар, 30 мың доллар, көп қандай ақша деген сонда жүріп жатыр. Сонда балаларды сатып алады. Біз оған қазір шекте қойып жатырмыз, шекте қойып тастадық. Бір жағынан бала туды ма, иә, оған иін деген нәрсе тура береді. Әлі аты қойылмаса да беріледі. Екінші жағынан ана медицинаның саласындағы қызметкер ерте мынаны істемесе ол да жауапқа тартылады. Ол өйткені ешқайда кете алмайды, қазір цифровой след дейді, бәрі жерде қалып қалады, бәрі тауып алады іздеген кісі мемлекет. Бізде бірақ қана проблема болған ана ауылдағыдар алыстау кішкене сол жақтан қалай, өйткені кейдер үйде табады ғой, иә, сол үйде тапқанда қалай. Бірақ оны да біз реттеп жатырмыз. Бәрібір ешқайда қаша алмайды, кісі келеді, оны айтып отырады деген секілді. Сол үшін мына балалардың құқықтарын ана мекемеде айтамыз ғой, недонесение медицинскими работниками, ақпаратты жеткізбесе, иә, жауапқа тартылады. А тіпті бір қана нәрсені баланы сатамыз деген нәрсе, біз күшейтіп жібердік оны, 7 жылға шейін күшейтіп жібердік та ондай нәрселерге. Енді бізге үгіт насихат жасау керек, сол нәрсені бүкіл Қазақстан білу керек. Сен қашанда сатып алумен айланыспа, дәстүрді қазақтарда ондай жоқ. Тура уақытында қазіргі кезде
на интернет арқылы өзгеріп жатқан жаса да осы заң қазір өте керек болып тұрды. Біз бәріміз теңбіз, біз бәріміз азаматпыз осы мемлекеттің. Бір бәріміз өз балашағымыз боламыз, балаларымыз ойлаймыз. Бәрді қорқат. Сол үшін осы заңға бәріміз үлесімізді қосу керекпіз. Әр азамат өзіске асырып, өзінің несін айтып, біз қоғамдық сана сезімін бірінші орында тұру керек, осының бәріне шектеу қойып. Марат Советұлы, сұхбатыңызға көп рахмет. Рахмет. Елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жарнасын төлеуде өзгеріс болады. Яғни бұдан былай қазақстандықтар жарнаны әділдік қағидаты бойынша төлейді. Бұл туралы мәжілісте өткен жиында денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарова мәлімдеді. Министрдің айтуынша соңғы кезде көпшіліктің сынына ұшыраған жүйеде біраз өзгеріс болғалы тұр. Табысы төмен адам мен ауқатты азаматтарға әртүрлі төлем қарастырылмақ. 3,5 миллион азаматымыз бар, білесіздер ме, жүйесіне қосылмаған. Осы азаматтарды қалай біз қамтамасыз етеміз дейміз. Өйткені ауруханаларға барған кезде мәмісте болмасаң тиісті, керекті кейбір медициналық қызметтерді ала алмайды. Осы бір мәмістің жүйесін, оның ішінде мына 3,5 миллион азаматымызды 100% толықтай медициналық қызметпен қамтамасыз етудің қандай тәсілін қарастырып жатсыздар? Осының алдында да тиісті ұсыныстар жасалынды. Жаңағы дағдарысқа ұшыраған отбасылардың цифрлық карта есебінен табылған отбасыларды негізі жергілікті бюджеттен қаржыландыру мәселесі. Бұл жерде басында CDE деген үш категорияны қаржыландыру мәселесі көтерілген. Бұл 100 миллиард теңгеге жуық қаражат және де 2,5 миллион халыққа көрсетілетін қосымша көмек. Осы цифрлық карта арқылы мына Е категориясына тоқтасақ деген сіздерге де ұсыныспенен шығамыз. Сондай-ақ ведомство басшысы дәрілік және медициналық заттарды тиімсіз пайдалану фактілері анықталып жатқанын айтты. Мәселен, жыл сайын 450 миллион теңгеге жуық препарат пайдаланылмай жойылады екен. Бұл тек 24 медициналық ұйымға жасалған талдау нәтижесінде белгілі болды. Биыл ғылымды қаржыландыруға мемлекет қазынасынан 204 миллиард теңге қаралды. Алайда бұл біздегі ілім-білімді дамытуға мардымсыз. Мәжіліс депутаты Нартай Сәрсенғалиев осылай деді. Айтуынша салаға салынатын сомалар жыл санап өседі. Мәселен, келер жылы 242,6, ал 2026 жылы 259,5 миллиард теңге бөлінеді. Дегенмен бұл да аздық етеді, деді депутат. Қайтпек керек. Әріптесім Шернияз Жалғасбекұлы тарқатады. Жер қойнауын қазып пайдаға кенеліп отырған компаниялар табысының 1% ғылымды дамытуға жұмсау керек. Бұл туралы заңда тайға таңба басқандай жазылған. Алайда мұны айналып өтіп жүргендер бар. Депутат Нартай Аралбайұлы осылай деді. Айтуынша білім ғылымды қолдау ісі тек ел қазынасынан қаржыландырылады. Ал табысымен бөлісу керек тараптар үнсіз. Олардың қанша яки қайда ақша құйып жатқаны қым-қиғаш. Депутат мәселені майшаммен қарауға шақырды. Қоғамдық қор құрып, оның ашықтығын қамтамасыз етуді ұсынды. Жер қойнауын пайдаланушы компаниялардың бүгінге дейін ғылымға нақты қанша қаржы бөлгенін, оның қайда жұмсалғанын қатаң тексеру керек. Екінші, жер қойнауын пайдаланушы компаниялар ғылымға деп бөлген 1% қаражатқа жасалатын ғылыми жобаларға арнайы ашық байқау жариялануы тиіс. Қай жобаның ұтқаны, оған қанша теңге аударылғаны анық көрсетілуі қажет. Есірткіге еліткендер азаймай тұр. Былтыр тыйым салынған тауар түрін тасымалдап, саудалағандарға қатысты 7000-нан аса қылмыс тіркелді. Қара нарықтан 41 мың тонна еліткіш зат тәркіленді. Бұл жайлы мәжіліс депутаты Нұрсұлтан Байтілесов мәлімдеді. Сондай-ақ ол құмар ойын құрбандарының қарасы қалың екенін айтты. Тіпті удомания кеселі жастарды да шарпып бара жатқанын сөз етіп, жауаптыларға тек жазалаумен ғана емес, профилактиканы пысықтау керектігін ескертті. Жас отбасылардың ажырасуына, кішкентей сәбилердің тірі жетім болып қалуына, жас удамандардың ата-аналарын белшеден қарызға батыруына, суицидке баруына негізгі себептердің бірі осы проблемалар. Осы айтылғандарды ескере отырып, үкіметке аталған мәселелер бойынша президенттің бір емес бірнеше рет ұлттық құрылтайда, қауіпсіздік кеңесте, ресми жиындарда берген тапсырмаларын бірігіп шұғыл іске асыру қажеттілігін назарларын аударамыз. Баспанаға жарымай жүрген Бұхараның қарасы қалың. Осылай деген мәжіліс депутаты Жұлдыз Сүлейменова елдегі ипотекалық бағдарламалардың кем-кетігін жіпке тізді. Айтуынша бастапқы жарна жұртты тығырыққа тіреп отыр. Халық жылдар бойы тиыннан теңге құрағанымен алғашқы салымды көптің қалтасы көтермейді. Сол себепті дәрігер, мұғалім секілді бірқатар әлеуметтік қызметкерлерге арналған жаңа бағдарлама керектігін сөз етті. Онда алғашқы жарна құюды алып тастау қажеттігін ескертті. Осының бәрін ескере отырып, бұл санаттағы азаматтарға
Жақын арада бастапқы төлемақсыз арнайы ипотекалық бағдарлама қарастыруды ұсынамыз. Мемлекет басшысы үкіметке бұл мәселені егжей-тегжейлі нақты тапсырған болатын. Қажет болған жағдайда біз аманаттық депутаттар жұмыс тобына кіріп, үкіметпен бірге бұл мәселені түбегейлі қарауға дайынбыз. Өз кезегінде бұл кезек күттірмейтін өзекті мәселе деп білеміз. Елімізде 66 мәдениет үйі мен театр бар. Оның тек үшеуі ғана мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған. Осылай деген депутат Кенжеғұл Сейітжан мәжіліс мемберінде ерекше қолдауды қажет ететін адамдардың қалауын жеткізді. Айтуынша тағдыр иелерінің ішінде таланттылар көп. Осы орайда инклюзивті театр актер статусын енгізуді ұсынды. Мен де өнерден алыс емеспін деген ол жиында өлең оқып берді. Мен қазақпын, мұң өліп мұң тірілген, жүргегімде таңыстым мұң тіліммен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Мен қазақпын, биікпін, байтақ елмін, қайта тудым өмірге қайта келдім. Мен мың да бір тірілдім мәңгі өлмеске, айта бергім келеді, айта бергім. Рахмет. Сондай-ақ мәжіліс мінберінде вандализм, қысқы туризм мәселесі көтерілді. Депутаттар сауалында нақты дәйектемелер келтіріп, ұсыныстарын жеткізді. Ендігі кезек жауапты барда. Шерне Жалғасбекұлы, Мәжіліс Лайф. Осы аптада парламент қабырғасында көтерілген маңызды ақпараттар легі осындай болды. Студияда қайта кездескенше.